Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Есен сауымысыздар, құрметті көрермендер. Міне, осыдан тура бір жыл бұрын табалдырығымызды жас қанаттаған 2015 жылда өз міндетін атқарып, кезегін жаңа жылға бермек. Еліміз 2015 жылы бейбітшілік пен жасампаздықтың 24 жылын қорытындылауда. Иә, 2015 жыл Қазақстан Республикасы Конституциясының мерейлі 20 жылдығын. Бұл Ұлы Отан соғысының 70. Қазақстан Халық Ассамблеясының 20 жылдығын. Қазақ хандығының 550 жылдығын толағай табыстармен атап өткен Қазақстан тарихындағы аса маңызды жыл болды. Бүгінде тәуелсіздігіміздің 24 жылдық нәтижелері бізді жаңа биіктерге шабыттандырып отыр. Ендеше қазақстандықтар 2016 жылды шығармашылықтың ой және кәсіби жаңа жобалармен. Тамаша бастамалар табысты шешімдермен бастамақ. Я бүгінгі студиямыздағы әсерлі әңгімелер мен құттықтаулар. Жаңа жылдың шаттығы мен қуанышын еселей түсері сөзсіз. Жаңа жыл құтты болсын ағайын! Қайырлы таң! Жаңа жылды ұлықтаған желтоқсанның соңғы күні қуаныш пен шаттыққа толы оқиғалармен өрлетініне сенімдіміз. Жамбыл, бүгін бір ғажайып жақындап келе жатқандай адамдардың бәрі де ерекше көңіл күйде екенін байқауымызға болады. Рас, жаңа жылдың шалқар шабыт үзілмейтін үміт сыйлайтын құдіреті бар. Құрметті көрермендер, біздің хабарымызды әріптестеріміздің бейне сюжеті жалғастырады. 2015 жылы да талай ізгі істер тындырылды. Мәдениет саласында атқарылған талай ірі жобалар халықтың жүрегіне жол тартты. Соның бірі Құнанбай фильмі. Сонау қарауылдан көрсеткелі бері Иса Қазақ риза сияқты киноға. Міне осы кеше ғана барып, қырғыз туғандарға көрсетіп келдік киноны. Соғыслердің өтініші бойынша киноны көріп, жақсы тілектерін айтты. Әбден риза болдық. Ол фильмнің аты да заты да қазақ тарихымен қабысып, үлкен рөлге ие екенін ескеруіміз керек. Фильм бюджеті 3 миллион 800 мың теңгені құрайды. Түсірілім 2015 жылдың сәуірінде басталып, бір ай 18 күнде аяқталған. Бекжан Тұрыстың да «Ұлым саған айтамын» бенефисін театр саласындағы елді елең еткізген спектакльге барабар үздік туынды деп айтуға толық негіз бар. Сол сияқты әнсүйер қауымды селт еткізіп Төреғали Төреәлі мен Ерке Есмаханның орындауындағы «Алу» әні жүрекке жылы тиді. Ойымыз болды, осында дуэт жазайық деген. Ал бірақ әнге, әннің сөзіне, әннің өңдеуіне мен ешқандай қатысым жоқ. Оны жасаған Төреғалидің өзі. Ол сондай идеямен, сондай бір сөздерін сондай қылып жасау, жаңағы аранжировкасын солай жасау, бәрін жасаған Төреғали бір күні маған қоңырау шалып айтты. Әндайын тыңдайық деп. Я маған жібер телефонға, мен тыңдайын дегенім. Жоқ, менің көңілімнен сондай қатты шықты, мен саған екеуміз бірге отырып тыңдауымыз керек деп айтты. Жазғы тұры басталып, күзге жақын бейне баян түсіріліп, 30-шы қарашада көпшілікке жол тартқан ән бір айдың айналасында миллиондаған көрерменін тәнті етті. Көрермендерімізге арнайы құлақ қағыз. Бұл әннің жалғасы болуы әбден мүмкін. Сіздің арнаның көрермендеріне, барлығына жаңа жыл құтты болсын деп айтам. Әрбір үйде арайлап атқан таң тек жылы шуағын шашып, үйде тек береке, тыныштық орнасын. Жарқырап жанған шыршасымен жылдың шырайын кіргізіп, көптен күткен мерекеде келіп жетті. Бұл күні табиғаттың өзі адамдардың жүрегіндегі үміт пен қуанышты, махаббатты еселей отырып, айналаны айрықша сезімге бөлеген. Сондықтан бүгінгі студиямыздың кездесуі де келесі жаңа жылға дейін жүрегімізде қалатында етіп өткізуге тиіспіз. Я, құрметті көрермен, қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, саф алтындай бірегей дауысы бар күміс көмей әнші, Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Роза Арымбаева бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, Роза Қуанышқызы, мерекеңіз құтты болсын. Я, жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Саламатсыздар ма, көп рахмет сіздерге. Роза Қуанышқызы, енді 2015 бірер сағаттан кейін аяқталады. 2015 сіз үшін несімен есте қалды? Ең негізгі қуанышым көрерменнің алдында 40 жылдық есеп беру концертім болды. Сол концерт біздің республика сарайында өтті. Ол концертті түсірген хабар агенттігі оны көрермен көріп те үлгерді. Сондықтан көрерменнің алдында есебімді беріп, бір жеңілдеп қалдым.
Және айта кету керек шығар, өз басын байқағаным, әлеуметтік желілерде сіздің сол концертіңізде өзіңізбен бірге өнер көрсеткен әншілеріміз сізге алғысын білдіріп жатты. Сондай үлкен құрмет үшін. Бұл концертіме мен өзімнің үлкен досым, ұлы әншіміз Әлібек Нішіппенен дуэт айттым. Опера жұлдызы, дүние жүзіне Қазақстанның операсын, қазақ халқының дауысын танытып жүрген Сүндет Байғожинмен дуэт айттым. Өзімнің сүйікті сіңілім Мәдинамен дуэт айттым. Мөлдір Әуелбековамен дуэт айттым. Өзімнің ұлым Әлименен дуэт айттым. Және де менің әнімді де біздің бүгінгі жұлдыздарын. Жан Кербенбаев, Жұбаныш Жексенұлы, Орда тобы сияқты сондай әншілер орындап шықты. Себебі осы балалар менің әндерімді осы 40 жылдың ішінде тыңдап өскен балалар. Мен сахнаға шыққан кезде олар тіпті мүлдем сәби. Жаңа мектепке жаңа барып жүрген балалар, сол менің концертімнен бала кезінде әсер алған балалар. Осы апамыз сияқты қашан өсеміз, қашан әнші боламыз, Розырымбаева ұқсаймыз деген балалар, сондықтан олар менің әнімді орындап шықты. Роза Қуанышқызы, әндеріңізге келсе, сіз қазақ және шетел композиторларының 500-ден астам әнін орындапсыз. Осы әндердің арасында өзіңізге ең жақын әлі күнге дейін бар шығар. Ең танымал еткен әнімен Әлия ғой, алғашқы әнім. Соны менен жаңа көптеген жеңістерді жеңіп алдым, халықаралық жүлделерге ие болдым. Әрбір әннің өзінің орны бар менің өмірімде, және де әрбір әннің мағынасы ол тіктей болса менің өмірімді қозғап өтеді. Мысалы, қай әнді алсаң да өзіңнің жүрегіңменен, жүрегіңнен өткізіп айтқаннан кейін бір өзің туралы айтып тұрғанда айтасың. Ал енді жаңа жылда негізінен әдетте отбасылық мереке деп жатады. Сіздер қалай қарсы аласыздар отбасыларыңызды? Міндетті түрде отбасында, дастарханымызда отырамыз, кейде туысқандарымыз келіп қосылады, достарымыз келіп қосылады. Кәдімгі кез келген отбасын алып қарасаңыз, міндетті түрде дастархан дайындайды. Енді қазақ халқын білесіз, дастарханды мол ғып дайындаймыз. Одан кейін кім келсе де есігіміз ашық, сонымен шулдап отырып қарсы аламыз. Осы өнерде табысқа жетістікке жету үшін сіздің қай мінезіңіз көмектесті деп ойлайсыз? Бала кезімнен армандадым, сахнаға шықсам, әнші болсам деп. Әнші болсам дегенде ол міндетті түрде менің әдемі концертті көйлекті киіп жарқырап, осындай камераның алдында тұру мақсат емес. Музыканы жақсы көрдім. Әдемі әндерді жақсы көрдім. Соларды тыңдап, осы әдемі музыканы мен орындасам, осы әнді мен орындасам ғой, мен былайша орындар едім деп армандап өстім. 40 жыл бойы сіз қазақ даласын, қазақ әнімен әлдилеп келесіз. Отбасында да екі баланы өсіріп, азамат етіп отырсыз. Менің үлкен ұлым Әли кәсіби маман. Кәсіби фортепианода ойнайтын музыкант. Шебер деуге де болады, себебі ол Байсейітов атындағы музыка колледжін қызыл дипломмен бітірген фортепиано бөлімінен. Және де өзінің әндерін өзі орындап, ешкімге тәуелді еместігін айтайын деп отырмын да. Кәсіби мамандық болғандан өз музыкасын өзі жазып, өзі режиссерлік қойылым жасап, өзінің клиптеріне өзі сценарий жазып, аранжировкасына бірде араласып, өзінің нанын өзі тауып жүрген бала. Оның әкесі Тасқын Оққапов үлкен дирижер болған. Розырымбаеваны жұлдыз қылған сол Тасқын Оққапов. Дирижер ретінде, композитор ретінде, аранжировщик, өңдеуші ретінде. Сондықтан Әлидің қанында әкесінің қаны бар. Енді шешесі 40 жыл бойы халықтың еркесі сахнада еркелеп ән салып жүр. Шешесінің қаны бар. Тәрбие деген сол кезден басталған сияқты. Роза Қуанышқызы, бүгін 31 желтоқсан. Сізді қадір тұтатын көрермендерге қандай тілегіңіз бар? Жалпы жаңа жыл менің ең бақытты мерекем. Себебі мен 2000 жылы Мәди ұлымды дүниеге әкелгем. Біздің дәрігерлеріміз сол операцияны Роза Қуанышына 12-ден кейін бастайық. Сіз жаңа жылда туыңыз балаңызды деп солай жоспарлаған. Сондықтан мен ең бақытты мерекем деп санаймын. Биыл менің ұлым Әли 16-ға толады. Паспорт алады. Куәлік алады. Сондықтан менің ұлым екінші ұлымда азамат болып жатыр. Ол да бір мен үшін үлкен қуаныш, себебі балам осы егеменді Қазақстанымыздың нақтылы жаңағы азаматы. Ол да музыкант. Ол да әнші болам деп дайындалып жатыр. Әли ағасы сияқты. Ол да фортепианода оқиды. Бірақ
Әліге қарағанда менің кіші ұлымды мен консерваторияның әншілік оқуын бітірсе деген арманым бар. Бәрекелді, бізде жаңа жылда отбасыңызға тек қана бақ береке тілейміз. Табыстан табысқа қашанда жете беріңіз. Үлкен рахмет. Қымбатты көрермендер, біз хабарымызды әр қарай жалғастырамыз. Біз жаңа жылдан жаңа бақыт, жаңа шаттық күтетініміз жасырын емес. Өткен жылға салауат айтып, келер жылға жақсы болжамдар жасап, мол үмітпен қараймыз. Табалдырығымыздан атта қалтырған 2016 жыл мешін жылы. Қытай астрологиясы мен фэншуй бағытының кеңесшісі Сабина Хакимова қытайлық мың жылдық күнтізбенің негізінде өзінің болжамдарымен бөлісті. Мешін қуайлы керан болғандықтан оған көңіл күйдің құбылмалы болу тұрақсыздықтан. 2016 жылы адамдар осындай түсімен көбірек көзге түсетін болады. Мешін жылында барлығын оқуға қалас оянады, адамдар біліктілікті артырып, жаңа мүмкіндіктер ашуға талпынады. Олар өздерінің үйреншікті жұмысынан жалығып, тіпті қызмет саласына ауыстыруға дейін бару мүмкін. Мұндайда жылдың әсеріне еріп кете бермей, ішкі түйсікке құлақ түрген абзал. Өмірі сапарлармен байланысты адамдарды сәттілік күтіп тұр. Шетелде жұмыс табудың оңтайлы сәті туындайды. Астролог 2016 жыл тапқырлар мен шығармашылық адамдар үшін табысты жыл дейді. Ең бастысы, мешін жылында жалқауланбай ілгері жылжуға барымызды салу керек екенімізді де ескертті. Жаңа жылдық сыйлыққа келер болсақ, бұл жылы жақындарыңыз бен достарыңызға мешін мүсіндерін кәде сыйлық ретінде беруге болмайды. Әдетте біз қандай жыл болса, сол жыл атауының жан-жануарлары мүсіншесін сыйға тартуды әдетке айналдырғанбыз. Бұл фэншуй тұрғысынан дұрыс емес. 2016 жылдың қожайыны мешін және ол бақталыстықты сүймейді. Қорытындылай келе, астролог әрбір жылдың өз жақсылығы болады. Ең бастысы ашық мейірім адам болу. Өзіңе нақты мақсат қойып, соған жете білу керек. Қандай жыл болмасын, барлығы әр адамның өз қолында деді. Біздің бұл жылдан күтеріміз көп. Барлығымыздың арманымыз осы жылмен қол ұстасып, 365 күнімізге сәттілік серік болсын деп тілейміз. Ольга, әдетте ел ішінде мешін жылы мерейлі жыл болсын деп ырымдап жатады. Негізі жамбыл халық әрбір жылдың қадір қасиетін ұлықтай білген, ол адамдардың жан дүниесінде сенімді ұялатқан. Дегенмен келе жатқан мешін жылы Сатурн мен Юпитердің ықпалында болады, дейді астрологтар. Яғни бұл жыл адам өміріне үлкен өзгеріс әкелетін жаңалықтарға толы болмақ. Бүгін кейбір адамдар жаңа жылмен қатар өздерінің туған күндерін де атап өтуде. Тақырыпты тілшілеріміз тарқатады. Әлем болып асыға күтетін шаттық пен қуаныш, үміт пен игі тілекке толы таңға жайып мереке жаңа жылдың келуіне санаулы сағаттар қалды. Табалдырығымыздан аттағалы тұрған осындай мерекеде туылған күніңіздің қатар келуі қуанышты жағдай емес пе? Осындай мерекеде дүние есігін ашқан жандарымыз да аз емес. Әрі келе жатқан мешін жылында туылған танымал тұлғаларымыз да көп екен. Ғалымдардың пайымдауынша дәл жаңа жыл түні дүниеге келген жандарда ерекше қасиет болады. Олар әдетте дарынды, шығармашылық танымал тұлғалар. Бұл жандардың өзгешелігі олардың дүниеге келген күннен басталады. Жаңа жылдың алғашқы күні қазақтың әйгілі кескіндемешісі, график суретші Әбілхан Қастеев дүниеге келген. Сан қырлы дарыны әртүрлі жанрда жарқырап көрінетін Қазақстан және КСРО халық әртісі Сабира Майқанова. Ән мен сұлулық бәйгесінің тәжін қоса киген алаштың ай маңдайлы аруы, әлемнің әйгілі әйелдер атағын алған мега жұлдыз қазақ ханымы Роза Бағланова, филолог, шығыстанушы, қоғам қайраткері Мұрат Әуезов, шаршалаңда жасындай жарқылдап, Сиднейде алаштың мерейін асқақтатқан батырымыз боксшы Ермахан Ибраимов дүниеге келсе, белгілі әнші Роза Рымбаеваның баласы Мәди Рымбаев та осы күні туылған. Жаңа жылмен туған күні қатар келген келесі кейіпкеріміз үшін бұл ең бақытты күн екен. Әдетте іңкәрді таңертең ата-анасы бірінші құттықтап ақ батасын береді. Солай жылдар бойы отбасылық өнеге мен қазақы тәрбие бойына сіңіп келеді. Бүгін мен үшін 365 күннің ішіндегі ең керемет күн. Себебі бүгін мен үшін екі мереке.
туған күн және жаңа жыл екеуі бір күнде тұспа-тұс келіп отыр. Мен бұл күні өзімді ерекше бақытты сезінемін. Себебі менің туған күнімді мен ғана емес бүкіл әлем менмен бірге тойлайды. Қазақы қалып пен мерейлі мешін жылы деп баға берілген. Келе жатқан мешін жылында туылған танымал тұлғаларымызда бар. Мәселен, саясаткер, өлке танушы, журналист Сағат Жүсіп мешін жылында дүниеге келген. Сондай-ақ сыншы Амангелді Кеңшілікұлы, Қазақстан Республикасының мемлекет және қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасының 5-ші премьер-министрі болған, 2008-2014 жылдар аралығында Астана қаласының әкімі қызметін атқарған. Қазір еліміздің қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов та мешін жылы туылған екен. Гүлмира, меніңше жаңа жыл көтеріңкі көңілгейдің мерекесі. Өйткені бір-біріне жақсылықпен бақыт тілеген адамдарды көріп, ерекше көңілгейде боласың. Иә, расында да, жаңа жылдың бір ерекшелігі адамдар өткенге көз салып, жеңістер мен жеңілістерді таразылап, қорытынды жасайды. Иә, бүгінгі күні жіберген қателіктерден сабақ алып, алдағы жылға жоспар құратын уақыт десек те болады. Мен үшін жаңа жыл нағыз ғажайып сиқырлы мереке. Тек сол сиқырлы жағдайды әркім өзі жасау керек. Дегенмен жаңа жыл ізгі тілектер мерекесі. Бүгінгі күннің тілектері де өзгеше болмақ. Жаңа жылды қарсалу ең көне мерекелердің бірі. Бұл мерекені әр елде әр түрлі атап өтеді. Оны барлығы бірде асыға күтеді. Тарихқа жүгінсек, жаңа жыл тұңғыш рет Месопотамияда тойланған. Ғалымдардың айтуынша, адам баласы алғашқы жаңа жылды біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші мыңжылдықта атап өткен. Бір қызығы, сол кездегі жаңа жылды тойлау түркі халықтарының Наурыз мейрамын қарсалу уақытымен тұспа-тұс келіп, көктемде егін шаруашылығының басталған кезінде табиғаттың жаңарып, жандана бастаған мезгілінде атап өтілген екен. Қазіргі кезде барлық жерде жаңа жылды қарсы алу рәсімі желтоқсанның 31-нен қаңтардың 1-іне қараған түні тойлануда. Дегенмен жаңа жылдық мерейтойдың ажары желтоқсан айының ортасынан бастап, ауылда не қалада болсын байқала бастайды. Аталған мереке баршамыздың жадымызға жаңа үміт, жаңа сенім ұялатып, көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Өзімізді тап бір ертегі қаһармандарындай сезінімізге мүмкіндік береді. Көз алдымызға балалық шақтың балдай тәтті елестері келіп, Аяз ата мен Ақшақарға шын жүректен сеніп, тілек-тілегіміз, тіпті хат жазғымыз да келеді. Ал біздің қазақстандықтар үшін жаңа жыл қандай мереке? Және халқымыз келе жатқан 2016 жылдан не күтеді? Бұл сұрақтарға жауапты біздің шағын сауалнамамыздан білетін боламыз. Жаңа жыл сіз үшін қандай мереке? Сырша, отбасы. Үлкен мейрам. Жыл дегенде ойымда сыршалар, әр түрлі мейрамдар, Аяз ата, және Ақшақар келеді. Жаңадан бастау, жақсы бір жақсылыққа бастау. Мандарина, бензин, йога. Жаңа күн, одан кейін қуанышқа толы мейрам. Жылдың жылға ауысуы. Еліміздің болашаққа қадам басуы. Жаңа жылды қарсы алудағы өзіңіздің қалыптасқан дәстүріңіз бар ма? Сыйлықтар дайындаймыз балаларымызға. Далаға шығамыз, салют алам. Біз отбасымен сағат 12-де өз тілектерімізді жаза бастаймыз. 5 тілектен. Және де оны конвертке салып, келесі жылға дейін сақтап қоямыз. Мен айбат көлігімді киемін, Аяз атаны күтемін. Қуанышпен дастархан басында бір-бірімізді құттықтаймыз. Мен шыршаның астына әке шешеме сыйлық қоямын. Және де Аяз атаға хат жазам. Жаңа жылдан не күтесіз? Сыйлық. Қазақстанымыз өркендей берсін. Жақсылық күтем. Жақсы жаңалықтар. Жаңа табыстар күтеміз. Жаңа жылдан сыйлық күтем. Қуаныш, сыйлық күтем. Бақыт, жұмыс, табыс. Аяз ата мен Ақшақарды күтемін. Жаңа жылдық тілектер орындала ма? Бәрі орындалмаса да орындалады. Жақсы тілек тілесең, әрқашан орындалады. Әрине. Әрине орындалады. Жаңа жылдық тілектер әрқашан орындалады. Кейбір тілектер орындалады, кейбір тілектер орындалмайды. Жаңа жылдық тілектер орындалады деп ойлаймын. Әрине орындалады деп ойлаймын. Жақсылыққа сену керек. Орындалады. Аяз атаға сенесіз бе? Сенеміз. Жоқ, сенбеймін. Иә. Біздер өзімізді өзіміз соған сендіріп қойғанбыз. Жоқ. Енді сенбесек те жақсы тілектерге сенеміз.
Мен Айзатаға сенемін. Және ол қалай сыйлық алып келеді. Мен оған да сенемін. Жаңа жылдық түнде қандай бағдарламалар мен фильмдер көресіз? С легким паром кино. Айзата мен Ақшақар туралы фильмдер көремін. Әр уақытталғы Қазақстандықтарға жаңа жылдық тілегіңіз. Сәттілік бақыт тілеймін. Жаңа жыл бәріне қуанышы келсін. Бақыт зор денсаулық тілеймін. Көп табыс, молшылық, бақыт. Және де отбасыларыңыз әрдайымда бірге болған тілеймін. Бақытты болсын. Әр жаңа жылдарың жақсы өтсін. Бала шағымыз аман болсын. Біздердің өнерлі де білімді оқытарымыз көп болсын. Құрметті өнерсүйер қауым, жаңа жылда барлық адам мәз-мейрам болып, демалып жатқанда халыққа қызмет көрсетіп, оларға нағыз мерекелік көңіл күй сыйлайтын жандар, әншілер десек қателеспеспіз. Бүгін өзінің қайталанбас халық әндерімен тыңдарманның жүрегінде ұлттық рухты оятып жүрген әншілеріміздің бірі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Рамазан Стамғазиев біздің мерекелік хабарымыздың қадірлі қонағы. Қайырлы таң, Рамазан аға. Ал студиямызға қош келдіңіз, аға. 31-ші желтоқсан жаңа жыл күні студиямызға келгеніңіз үшін мың да бір алғыс. Енді сіз үшін 2015 талай жақсылықтарға толы болды. Сіз жеке шығармашылық кешіңізді өткіздіңіз. Одан да басқа ауыз толтырып айтатындай жетістіктеріңіз, жаңалықтарыңыз жоқ емес, баршылық. Осыларға тоқталып өтсеңіз. Енді өз басымызда дүниеге жиен немерелер келді. Өзім немерем бір жасқа келді. Ол да өзіміздің жаңағы бұрын жігіттік кезден қазіргі бір ата, ана деген бір үлкен, әже деген атқа қарай ие болып, осы бір 15-ші жылдың үлкен қуанатын нәрсе менің үшін ғана емес, үлкен әке-шешелерім, ағайын жұртым, достарым барлығы осы құттықтап, көңілімізді бір өсірген жаңалығымыздың бірі сол болды. Енді творчество жағына ыңғайласақ, осы қазан айында қош шырақ қоңырау үндейтін сиқылды концертімізді бердік, жаңа-жаңа әндер алып келдік. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған концерт болды. Өлеңгенге қуанатын нәрсе балаларымыз, шәкірттеріміз осы республика көлеміндегі үлкен-үлкен конкурстардың бәйгісіне барып, лауреат болып келіп жатады. Біздің жаңалықтарымыз әзірге сондай. Бәрекелді, қаншама жұмыс атқарылды. Демек, сіз жаңа 2016 жылды ерекше көңіл күймен қарсы алуға дайынсыз ғой осыдан кейін. Бәрекелді, Рамазан аға, енді биылғы жылдың басты оқиғасы Шабыт халықаралық өнер фестивалі десе қателеспеспіз. Осы байқауға қатысқан жас өнерпаздарға бағаңызды беріп, әділқазы болдыңыз. Жалпы биылғы жас өнерпаздардың деңгейі қандай? Біздің қуанатын бірақ нәрсе бар. Мысалы, домбыра мен ән салу номинациясының өзінде осы жылдар 30-ға жоқ, 40-қа жоқ балалар қатысып жатыр. Яғни мынау қазір нарықтың кезінде көптеген көрермендердің сұрақтары қойылады. Сіздерден кейінгі жастар қайда деп. Ал енді сондай бір халықаралық, болмаса жаңағы Әміре Қашаубаев атындағы, Жүсіпбек Елебеков атындағы байқауларда осы бір номинацияда 60-70-ке тарта балалардың сапқа тұрып, домбырасын, қарт қобызын құшақтап конкурсқа келу адамды қуантатын жағдай. Ол балалардың барлық жай балалар емес. Колледж бітіргендер бар. Сонымен мына консерваторияның, болмаса ұлттық академияның, университеттердің іргесінде үлкен-үлкен ұстаздардың алдын көрген мықты-мықты әншілер. Бұғанға дейін де басқа конкурстардан алып келген, жас ерекшеліктері де келетіні бар. Бұл конкурс деген жақсы нәрсе ғой, байқау. Алдыңғы буын мен кейінгі буынның арасын жалғайтын кәдімгі алтын көпір бұл. Біз сіздің барған жеріңізден олжасыз қайтпай, ән жинап жүретін әдетіңізді жақсы білеміз. Биылғы жылы ән қоржыныңыз қандай жаңа әндермен толықты? Нұрлан Оразалин ағамыздың сөзіне жазған біраз әндерді, мысалы, шығардық сахнаға, ұлту екеміз шығардық. Оның кейінгі халық әндері, естілмей жүрген әндер, мысалы,
Көдік Байшығанұлының көптеген тарихи деректер белгісіз болып кеп, кейінгі кездері зерттеліп, кейінгі кездері бұл өмір тарихтары, аудармалары, кітаптары, басылымдар шыға бастатта, Көдіктің өзінің әуені белгісіз болып келді. Мысал осы жолдары біз осы домбыра ұстап жүрген қолында бауырларымызбенен іздестіріп, анау Қытайдағы жатқан қазақтардың ортасын сүзіп алып келіп, соғысының екі әнін табылды. Сол естілмей жүрген әндерді ортаға салдық. Осындай-осындай біраз әндерді репертуарда кешегі күні концертке алып шықтым. Студиямызға келіп, осындай әдемі сұхбат беріп, жақсы жаңалықтармен бөліскеніңізге мыңда бір алғыс. Енді біздің көрермендерімізге айтар бір тілегіңіз, құттықтауыңыз бар болса. Жаңа жыл жарылқасын, мынау әрбір арайлап атқан таң осы қазақ жұртына, қазақ еліне ырыс береке, жақсылық алып келсін. Тәуелсіздік деген осы бір желбіреген туымыз жығылмай, осы келе жатқан бүткіл ұрпаққа тәуелсіздіктің туы баянды болсын деген тілегім бар. Рамазан аға, енді осындай тамаша тілегіңізден кейін әсерлі бір керемет әніңізді тыңдасақ. Айтып өткен Көдік Байшығанұлының Қыздар-ау иғай дейтін әні бұл. Алдың бағай оу, асқар тауын. Жақының жаман болса, уанық жауын оу, үйләуле елем ай. Қардай, қал бойыңдай оу, Денеңнің біләдім айсың ауру сауыну Вилеуле елем ай Қал мойнын талай қыздың талдырғаны Қолында көкіңнің тұр балдырғаны Отыз күн сұлу қыздың шаршы тобын Қолына көкің отыр алдырғаны ай Қыздар-ау иғай, байбан-о иғай, ей, әридем әридай. Қыздары жақса болдың-о, Сөздері жылы келіп нұрмау келген ау, Илеуле елем ай. Сөлкібай шытырам малым жолдық берді Кестелі түрік кілем күлді оу келген ай, Илеуле елем ай. Қал мойнын талай қыздың талдырғаны, қолында көкіңнің тұр балдырғаны. Отыз күн сұлу қыздың шаршы тобын, қолына көкің отыр алдырғаны ай. Қыздар-ау иғай, байбан-о иғай, ей, әридем әридай. Бәрекелді, қандай әдемі. Көп рахмет, Рамазан аға, студиямызға келіп, мереке күні уақытыңызды бізге бөліп, осында әдемі сұхбат бергеніңізге 2016-ның қуанышы, қызығы, жемісі молынан болсын. Жаңа жылда жаңа табыстарға, жаңа жетістіктерге жете беріңіз. Жаңа жылда жаңа әндеріңіз көбейе берсін. Рахмет, рахмет. Айтқандарыңыз есті.
Құрметті көрермендер, жақсылықты алдағы күннен күткен ағайынға, келер жыл шаңырағымызға байлық пен береке боп. Молшылық пен мереке болып енсін демек біз. Кел жаңа жыл іркіліме, төріме шық. Тәтті әуенмен тербелсін көңіл бесік. Алабұртқан арманмен біз ашайық. Жаңалығы алуан өмір кесік. Кел жаңа жыл іркіліме, төріме шық. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын.